Баршаларыңызға сәлем достар, сіздермен бірге Ажар. Бұл видеода сіздермен жұп-жұмсақ, үлпілдек, варенка қосылған тоқаштардың рецептісімен бөлісемін. Видеоны қарамас бұрын міндетті түрде каналға тіркеліп, комментария қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен шұңғыл ыдысымызға жылы сүт, қант және де аштығымызды салып, барлығын араластырамыз. Келесі кезекте жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамыздың біреуін толықтай салып, ал екіншісін тек қана ақ уызын саламыз, ал сары уызы бізге кейінірек бетіне жаққанға керек болады. Және де бөлме температурасында тұрған жұмсақ сары майымызды салып, барлығын араластырамыз. Ендігі кезекте жаймеңдеп ұнымызды електен өткізіп салатын боламыз. Алдымен қасықтың немесе венчиктің көмегімен араластырып алсаңыздар болады. Енді осылай қамырымызды қолымызбен біріктіреміз, қолға жабыспайтын, жұмсақ қамыр елеп шығатын боламыз. Сонымен қатар мөлшерден тыс көп ұн салуға болмайды, себебі тоқаштарыңыз тығыз болып қалады, ал бізге үлпілдек, жұмсақ тоқаштар қажет. Видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымызды жақсылап тұрып, шамамен 5 минуттай илеп алу қажет. Сол кезде қамырымыз жақсылап бірігіп, бір келкі болып, қолға жабыспайтын осындай жұмсақ қамыр шығатын болады. Енді табамызды алып, кішкене майлап алу қажет. Көріп тұрғандарыңыздай сәл ғана қолымыздың көмегімен осылай жағып шығамыз. Кейін қамырымызды салып, оның да бет жақтарын осылай қолымыздың көмегімен кішкене майлап аламыз. Енді қамырымыздың бетін пищевой пленкамен жауып, шамамен жарты немесе 1 сағатқа жылы жерге қою қажет. Міне достар, қараңыздар, қамырымыз осылай күшті болып көтерілді. Енді оны алып дастарханға түсіріп аламыз. Кейін осылайнан елей отырып 2 үлкен бөлікке бөлеміз. Әрбір бөлігін мен осылай 8 бөлікке бөліп шықтым. Грамдары шамамен әрбірінің 85-90 грамдай болды. Қамырымыздың беті кеуіп қалмас үшін пищевой пленкамен немесе сүлгімен жауып қою қажет. Енді жаңағы бөліктерімізді алып, оқтаудың көмегімен сопақша етіп жайып аламыз. Және де салмасын осылай шет жағына салып, қамырымызды бетіне жауып, қолымызбен баса отырып жабыстырамыз. Және де екі жақ шетін осылайнан қыстырып, айналдырып, түп жағын осылай қолымызбен шымши отырып жабыстырып аламыз. Және де дастарханды сәл ғана майлап алсаңыздар болады. Байқасаңыздар, жаңа мен қолымның көмегімен сәл ғана дастарханды майлап алдым. Көп қылып майлаудың қажеті жоқ, себебі тоқаштарымыз піскен кезде ашылып кетіп, ортасындағы салмасы ағып кетуі мүмкін. Тағы бір рет көрсетіп жіберейін. Қамырымызды қолымызбен басып, оқтаудың көмегімен осылай сопақша етіп жайып аламыз. Қамырымызды қатты жұқа етіп жаюдың қажеті жоқ. Қалыңдығы видеода көріп тұрғандарыңыздай шамамен 1 сантиметрдей болса жеткілікті. Кейін салмамызды салып, бетін осылайнан жауып, қолымызбен баса отырып жабыстырып, осылайнан айналдырып, кейін түп жағында астында осылай қолымызбен баса отырып жақсылап жабыстырамыз. Противенімізді майлап, араларын сәл алшақтау етіп жайғастырамыз. Кейін бетін сүлгімен жауып, шамамен 10-15 минутқа қоямыз.
Енді бағана алып қалған сары уызымыздың үстіне сүтімізді құйып, екеуін араластырып, дайындап қоямыз. Енді тоқаштарымыздың бетін ашамыз. Байқаған болсаңыздар, қамырымыз сәл көтерілген. Енді осы тоқаштарымыздың бетін жаңағы сары уызымызбен жақсылап барлығына жағып шығатын боламыз. 180 градуста қызып тұрған пешімізге шамамен 20-30 минуттай пісіреміз. Міне достар, біздің тоқаштарымыз пісіп шықты. Енді оның бетін сүлгімен жауып, толықтай суыту қажет. Тоқаштарымыз толықтай суығаннан кейін бетіне қант ұнтағын сеуіп шығатын боламыз. Міне достар, өте нәзік әрі жұмсақ тоқаштарымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Біздің отбасымызда барлығына ұнады. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Және де егер видео ұнаған болса, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал сіздермен бірге болған мен Ажар. Келесі видеоларда кездескенше.